Кеше Қазақстан жазушылар кітапханасында қазақ этнографиясы салалары тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шараны халықаралық дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің қолдауымен жанашыр қоғамдық қоры ұйымдастырып отыр. Алғашқы отырысымыз бүгін өтіп жатыр, этнография саласына арналып жатыр. Алдағы уақытта тұлғаларға байланысты, тарихи орындарына байланысты және әдеби жұмыржандарына байланысты тақырыптарда да дөңгелек столдар қарастырылған. Дөңгелек үстелге бас-аяғы 50-ге жуық жазушылар мен ақындар және қоғам белсенділері шақырылған. Жиын барысында туған жердің тұлғалары, мен білетін тарихи орындар, мен сақтаған мұра деп аталатын акциялар қолға алынды. Мақсат – ұлттық мәдениетіміздің жаңғыруына үлес қосу. Түптің түбінде өзімізге өзіміз ұқсап, өзімізді өзіміз тауып, өзімізді өзіміз танып, өзімізді өзіміз мойындай отырып, өзгеге мойындату қажет екеніне әбден көзіміз жетті. Соның бір дәлелі біздің мынау этнографиялық құндылықтарымызға байланысты бүгінгі өткізіліп отырған жиын. Бұл этнография деген тек қана бір өткен кеткен емес, ол болашақ. Этнография деген біздің ұлттың тамыры. Қазақ тілі бай тіл. Бір ғана жылқы түсіне қатысты ұлтымыздың сөздік қорында 400 сөз бар екен. Жиында көтерілген тағы бір тақырып қазақтың мәдени мұрасын сақтаудағы ұлт зиялыларының атқарған рөлі болды. Тарихты, бүгінді, болашақты білу, үш жақты қатынастырып, ұрпаққа тәрбие беру, солардың алдында көшбасшы болып жүру, көргенін жеткізу зиялылардың маңдайалды бірінші міндеті. Отбасы тәрбиесі мықты болу керек. Бірінші отбасынан, десаттан, школдан, орта мектептен, университетке дейінгі аралықта 30% этнографияны қосып оқыту керек. Мәдениет ұлт кіндігі, Абай Мұхтар жалғаған мәдени көшті одан әрі өрбіту біздің алдымызда тұрған зор міндетіміз. Нұрболат Жантелі, Санат Ілияс, Аслер Жұмадулаев, Асыл Арна.